Бүгін Меккеде қажылық басталды. Әлемнің 160 елінен келген мұсылман қауымы Мина жазығына қарай бет алды. Мұнда олар бір күн түнеген соң қажылықтың ең басты жоралғысы жасалатын Арафат тауына аттанады. Биыл 2 миллионнан астам адам келген Сауд Арабиясында қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Оның бір себебі таяу шығыс елдерінің берекесін қашырған ислам мемлекеті лаңкестік тобынан төнген қауіп күн болып артуда. Ал екіншіден соңғы кездері барша әлемді алаңдатып отырған Эбола вирусының өршуі. Сол себепті араб мемлекеті Либерия, Гвинея және Сьерра-Леоне азаматтарына виза бермеуді ұйғарды. Оған қоса Сауд Арабиясының өзінде шыққан коронавирусынан қорғану шаралары жіті қолға алынды.